Қайырлы күн, құрметті ұстаздар. Бүгін мен сіздерге ата-аналар жиналысында ұйымдастыруға болатын тренингтер көрсететін боламын. Негізі бұл тренингтерді мен ақылы телеграм каналыма салатын едім. Бірақ көп мұғалімдердің сұранысы бойынша ютубқа да жасап салайын деп шештім. Бұл жерде тренингтерді және де ата-аналар жиналысына қажетті материалдарды да көрсететін боламын. Жалпы негізі ата-аналар жиналысы ата-ана үшін де, мұғалімдер үшін де бір стресс, кішігірім стресс. Ата-аналар жиналысқа барғылар келмейді. Неліктен қысылады, болмаса қызықсыз өтеді жиналыс, болмаса тағы да басқа себептері болуы мүмкін. Жалпы тренингтер ата-аналарды жиналыста өздерін еркін сезінуіне және де көңілді отыруына, көптеген жаңа өздерінің байқамай жүрген бір ақпараттар алуға, мұғаліммен жақсы қарым-қатынас орнатуға, басқа ата-аналармен қарым-қатынастарын жақсартуға көмектесетін құрал ретінде. Олай болса, тренингтер таныстыра бастайын. Алдымен каналға жазылып, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыз. Бұл мен үшін өте маңызды. Менің жасаған еңбегіме айтқан алғысыңыз болсын. Лайк басуды ұмытпаңыз. Енді алғашқы тренинг ол жиналысты жалпы өзіңіздің жинақтаған ақпараттарыңызбен, материалдарыңызбен, өзіңіздің жоспарыңыз бойынша өткізесіз. Және де алдымен ең бірінші тренинг ретінде мен мынаны ұсынар едім. Бұл ата-аналардың бір-бірімен танысып, көңілді отыру үшін жиналыс басында танысу ойын ойнатамыз. Барлығы қатысады, ол үшін тізіліп немесе шеңбер құрып отырамыз. Бірінші қатысушысы өз есімін айтады, одан кейін екінші қатысушы сол кісінің есімін және өзінің есімін айтады. Үшінші кісі бірінші адамның, екінші адамның және өзінің есімін айтады. Мысалы, Әсел, Нұргүл, Дидар болса, төртінші адам Әсел, Нұргүл, Дидар деп ары қарай өзінің есімін айтады. Сол сияқты солай жалғаса береді. Соңында ең бірінші адам бәрінің атын айтып шығуы керек. Бұл бір жағынан ата-аналардың бір-бірімен танысуына, одан кейін жаңағы бір-бірінің есімдерін жаттай алмайды ғой бірден. Сол үшін ойнап күліп, қайтадан есімдерін сұрап, араларында бір жақсы қарым-қатынас орнату мақсатында осы ойынды ойнатамыз. Жаңағы айтқанымдай, менің телеграм каналымда осы ата-аналар жиналысына жасаған бірнеше материалдарым бар. Бірінші, егер сіз каналға қосылған болсаңыз, ол жерден осындай жиналысқа шақыру шаблонын алсаңыз болады. Электронды нұсқада немесе маған тапсырыс берсеңіз болады. Осындай жаңа үлгі жасап бере аламын. Ол үшін төмендегі WhatsApp-қа жазыңыз. Және де ата-аналар жиналысында мен ата-аналарға мынандай балаңызға айтуға болатын 8 сөз немесе ата-ананың баласына айтуын керек 8 кеңесі деген сияқты осындай дайындап қойдым. 2 үлгіде жасалған, бастауыш сыныпқа және орта жоғары сыныптарға арнап жасалып, бастауыш сыныпқа әдемі жаңағыдай дизайнда суреттермен, жоғары сыныптарға кішкене басқашалау етіп жасадым. Осыны ата-аналарға шығарып, жиналыс соңында таратып бересіз. Олар оқып, танысып, балалармен сол тақырыптарда сөйлеседі дегендей. Жалпы тақырып емес, жалпы негізі мектепке барып жүрген балаға бір жақсы сөздер айтады ата-ана. Сол арқылы бала өзіне сенімді болады. Яғни артында қолдайтын, көмектесетін ата-анасы бар екеніне сенімді болады. Сондай мақсатта жасалған кеңестер. Әр қарай келесі тренингіміз ойын десек болады. Ол доппен ойын. Кез келген резинка добын аласыз. Ата-анаға қоятын бала туралы сұрақтарды жазып шығамыз. Ата-аналар шеңбер болып тұрып бір-біріне лақтырады. Қолына түскен доптың қай сұрағы өзіне қарап тұрса, соны оқып жауап береді. Ал сұрақтар үлгісі мынандай: балаңыздың сүйікті тағамы, балаңыздың аяқ киім өлшемі, сынып жетекшісінің есімі, балаңыздың ең алғашқы сөзі, балаңыздың сүйікті ісі, ең жақын досының есімі, балаңыз өскенде кім болғысы келеді, армандары қандай, балаңыз қандай үйірмеге қатысады, балаңыздың кішкентай кезіндегі сүйікті ойыншығы деген сияқты осындай сұрақтар қоямыз. Сұрақтарды өзіңіздің қалауыңызбен өзгертсеңіз болады. Жалпы мақсаты ата-ананың өзінің баласы туралы, ата-ана мен баланың байланысын анықтау және оның баласы туралы қаншалықты көп нәрсе білетінін анықтау. Жалпы негізі қараңыз, осы сұрақтарға жауап бермейтін ата-аналарда болуы мүмкін. Сол ата-аналар, кей сұрақтың жауабын білмей қалған ата-аналар жиналыстың соң баласымен көбірек сөйлесуге, қызығушылықтарын анықтауға тырысып, үйбеңтірлік деп жүріп балалармен сөйлеспей жүргендер осы олқылықтың орнын толтырады деген мақсатта.
Жалпы осы сұрақтарды мысалы бір кішігірім бетке жазып қойсаңыз да болады. Осы ойынды ойнаған кезде егер де ата-аналар жауабын білмеген болса, оны да жиналыс соңында берсеңіз, А4 форматын 4-ке бөліп жазып қоясыз. Сұрақтар Telegram каналда дайын тұр, тек копировать етіп вставить етесіз. Таратып берсеңіз, үйге барған соң ата-аналар балаларына осы сұрақтарды қойып және білмеген сұрақтардың жауабын ала алады. Жиналысқа қажетті материалдар, ол оқушыға мінездеме жазу парағын мен жасап дайындап қойдым. Telegram каналда тұр. Оның үлгісі мынандай. Осыны А4 форматты 2-ге бөлесіз, шығарып аласыз да, одан кейін оқушыға мінездеме жазып берсеңіз болады. Мысалы, әр сыныптағы әр балаға оның жақсы қасиеттері, сабақта өзін қалай ұстайды, оқушылармен қарым-қатынасы қалай. Яғни бала үйде отырған ата-ана баласының мектепте қандай екенін біледі, танысады. Оның бәлкім білмейтін қырлары болса, сол туралы білетін болады да, ол ата-ана үшін үлкен қуаныш. Ал керісінше, менің балам туралы деген парақты ата-аналарға жиналыс барысында таратып берсеңіз, олар өзінің баласы туралы, ол үйде қандай, көңіл-күйі қандай, мінезі қандай, бауырларымен қарым-қатынасы қандай, үйде қалай көмектесу қалай деген сияқты сұрақтардың жауабын мына менің балам туралы деген параққа жаза алады. Яғни сіз бала туралы ақпарат бересіз, ата-ана білмейді ау дегендей, ал ата-ана сізге баласының сіз білмейтін қырларын анықтауына көмектеседі. Өте бір әдемі идея деп ойлаймын, осыны жасап көріңіздер. Бұл материалдың барлығын Telegram каналдан жүктеп ала аласыз, дайындап жазып отырмайсыз, бәрі дайын тұр. Ол үшін мына төмендегі WhatsApp нөмерге жазсаңыз болады. Келесі мына тренинг маған өте қатты ұнады. Ата-аналарға қағаз таратып бересіз, қалам бересіз, сол қолмен жазу әдісін пайдаланамыз. Ата-ана сол қолмен мен баламды қатты жақсы көремін деген сөзді жазу керек. Жазып болған соң олардан өздерінің қалай сезінгендерін сұраймыз. Қиын болды ма, қандай сезімде болдыңыз? Ол әрине қиын, негізі сол қолмен жазып үйренбеген адамға сол қолмен жазғанда жазу қиқа-жиқа болып кішкене қиындау болады. Дәл осылай балаларда жазуды немесе жаңа нәрсе үйренгенде қиналады. Сондықтан балаңыздың жазуы дұрыс болмаса, немесе оқуы нашар болса, кез келген жаңа нәрсе үйренгенде оған ұрыспай қолдау білдіріңіз деген ойды түсіндіреміз. Бала 1-ші сыныпқа барған кезде әлі жаза алмайды, ол оған үйрену керек, оның қолы мен миының байланысы әлі дұрыс емес. Дәл соны ата-ана сол қолмен жазу арқылы өз басынан өткізгендей болады. Соны сезінеді. Ол тек қана жазуға қатысты емес, кез келген жаңа нәрсе үйренген кезде, тіл үйренсе де, математика үйренсе де, ол барлығын басынан бастайтын болғаннан кейін балаға қаншалықты қиын екенін ана кішкене болса түсінсін деген мақсатта жасатамыз. Әрі қарай ата-аналар жиналысына қажетті материалда мен мынандай тренингтік жаттығу жасап қойдым. Ол жерде гүлдің суреті болады, ортасына ата-ана баланың есімін жазады да, жан-жағына балаңызды еркелететін жақсы сөздер жазғызасыз. Немесе енді ол үлкен сынып болса, балаңыздың бойындағы сіз байқаған жақсы қасиеттер, немесе сіз бағалайтын жақсы қасиеттер жазыңыз дейсіз. Деп ата-аналар жазып, сол гүлді жаңағыдай қиса да болады, әдемілеп қиып, сол жерде боятсаңыз да болады да, арт-терапия ретінде. Әркім өз фантазиясына қарай қандай түспен бояйды, оны да байқауға болады. Соны қиғызып, одан кейін естелік ретінде сыныпқа бір тентке іліп қойсаңыз болады барлығын. Өйткені балалары, содан кейін жиналыстан кейін келген балалар өз ата-аналарының өздері туралы жазған жақсы қасиеттерін немесе еркелеткен сөздерін оқып, балаларға да жақсы болады, яғни қуанады деген ойдамын. Мына жақта келесі тұрған ата-аналар жиналысына арналған бланк. Бұл жерде арнайы сұрақтар, критериялар жазылған, соған байланысты ата-ана толтырады. Ал осы 1-ші тоқсанда келген ата-ана жазса, оны сіз сақтап қоясыз, және де 4-ші тоқсанда дәл осы бланкты беріп, тағы да толтырып, одан кейін қандай нәтижеге жетті, қандай өзгерістер бар, соны анықтауға арналған. Әрі қарай тағы да не ойнатуға болады? Отбасы, ұл-қыз, бала тәрбиесі туралы, немесе сіздің ұйымдастырып жатқан жиналысыңызға қатысты тақырыпта мақалдар жартысын айтып, жартысын ата-аналар жалғастыратын қылып ұйымдастыруға да болады. Одан кейін ата-аналар жиналысына қажетті материалдарда менде мынандай балаңызды табыңыз деген ойын бар. Бұл жерде мына А4 форматта мен осылай жасап қойдым. 2-ге бөлесіз де, мысалы бала болса баланың қасына, қыз болса қыздың қасына, оқушының есімін айтпай, оны сипаттап жазасыз. Сипаттағанда тек қана түрін емес, жалпы мінезін, әрекеттерін, әртүрлі бала туралы кішігірім ақпарат жазасыз. Оны тақтаға іліп қоясыз. Ата-аналар келіп оқып, ішінен өз баласын табуға тырысады. Бұл да күшті идея деп ойлаймын. Одан кейін отбасы тақырыбына қатысты бізде мынандай постерлар бар.
осыны мұғалімдер көп пайдаланды. Ата-аналар жиналысында отбасыға қатысты постерларды әдемілеп іліп қойды. Негізі бұны мен отбасы күніне арнап жасаған болатынмын. Мұғалімдер шығарып жиналыста да пайдаланып жатыр. Дәл осындай постерларды сөздерін өзгертіп тапсырыс бере аласыз. Каналға жазылған мұғалімдерге мен осының бәрін тегін жасап беремін. Одан кейін келесі тренингтік жаттығу ол губка деп аталады. Стакандағы су ата-ана, ал губка бала деп елестетеміз. Содан кейін бәріміздің бойымызда жақсы қасиеттер, жақсы тұстарымыз дейміз де, суға ашық түсті краска тамызамыз. Және жаман жақтарымыз, ұнамсыз қылықтарымыз бар деп, суға қара түсті красканы тамызамыз. Енді губканы суға саламыз. Губка суды сіңіріп алғанындай, бала да біз көрсеткен нәрсенің бәрін өз бойына сіңіріп алады. Баланы тәрбиелеме, өзіңді тәрбиеле деген мағынасын түсіндіреміз. Әрі қарай ата-аналар жиналысында келген ата-аналарға кішігірім сый ретінде осындай ашық хаттар ұсынсаңыз болады. Бұл жерде қора кезіз, жанашыр әжесіз, сұлу анасыз, мейірімді анасыз, тасына мерси немесе Қазақстан шоколадтарын жабыстырып береміз. Міне осындай үлгіде. Және де мұғалімдерге арналған каналдан түрлі шараларға, жиналыстарға, ашық сабақтарға осындай растяжкалар жасата аласыз. Әртүрлі өзіңіз қалаған тақырыпта. Каналға қосылу үшін төмендегі WhatsApp нөмерге жазыңыз. Енді келесі бір тренинг түрі маған өте қатты ұнаған. Бұл өсірмейтін тыйымдар деп аталады. Бізге бұл үшін лента керек болады. Әр ата-анаға кішігірім лентадан қиып бересіз. Одан кейін ортаға бір ата-ана отырады, ал басқа ата-аналар оның жанына келіп тыйымдар айтады. Мысалы, сіз балаңызға көбінесе қандай тыйым айтасыз? Жүгірме, отырма, айғайлама деген сияқты. Мысалы, жүгірме десе, лентамен аяғын байлап кетеді. Жаңағы отырған ата-ананың. Ол бала рөлінде отырған ата-ана, соны жүгірме деп аяғын байлап кетеміз. Келесі ата-ана келеді де айғайлама десе, аузын байлап тастайды. Солай барлық ата-аналар орындағаннан кейін отырған кісіге орныңнан тұр делінеді. Әрине ол кісі қимылдай алмайды. Сол үшін ата-аналар қайтадан қасына жақындап, лентаны шешіп, басқаша айтуға тырысады. Мысалы, жүгірме дегеннің орнына жаймен жүр, жылама дегеннің орнына сезімдеріңді шығар деген сөздерді пайдаланады. Бұл идея маған өте қатты ұнады. Бұл арқылы біз ата-анаға балаға көп тыйым жасай беру, оның әрекет жасауға қорқып қалуға әкелетінін, өскенде өзіне сенімсіз, жан-жағына жаутақтап жүруі мүмкін екенін түсіндіресіз. Яғни көп тыйым беру арқылы біз баланы басып тастаймыз, және ол өскенде бір әрекеттерді өз еркімен, өз қалауымен жасауға қорқатын болады. Яғни жан-жақтан, басқа адамдардан бір қолдау күтіп тұратын болады, немесе қорқыныш болады бойында. Сол мақсатта осы тренингті ұйымдастырып, соңында мағынасын түсіндіріп береміз. Мұғалімдерге арналған материалдар каналынан сіз өзім жасаған осындай мерси жабыстыратын, шоколадка жабыстыратын кішігірім ашық хаттар ала аласыз. Бұл жерде ата-аналар жиналысына келгеніңіз үшін рахмет, сіз ең керемет анасыз, сіз ең керемет әкесіз деген сөздер бар. Міне осындай үлгіде де әдемі жасалған. Осыны шығарып А4 форматта қиып, фотобумагаға әдемілеп шығарып, қиып ортасына мерси шоколадын жабыстырып қойсаңыз өте әдемі ұсынуға. Сонымен егер сіздерге осы тренингтар ұнаған болса, өзіңіздің ойларыңызды, немесе қандай тренингтар ұйымдастырып жүрсіз, қандай ойындар ойнатасыз ата-аналарға, жиналыстарыңыз қалай өтіп жатыр, сол туралы төменге жазып кетіңіз. Каналға жазылыңыз, видеоға лайк басыңыз, достарыңызбен бөлісіңіз. Жалпы каналда тек қана бұл емес, басқа да ата-аналар жиналысына идеялар видеосы бар, сынып безендіру идеялары бар, мұғалімдерге арналған ашық сабақтарға идеялары бар. Барлығын ашып көрсеңіз болады.